Мастер-классымыздың, сабағымыздың ерекшелігі қазақи менталитетте қазақша және өзімізге түсінікті тілмен, оймен айтып жеткіземіз және де кез келген сұрақтарыңызға жауап береміз. Саламатсыздар ма, құрметті осы мастер-классқа келіп қатысып жатқан көрермендер? Негізі мастер-класс өте жақсы өтті деп ойлаймын мен. Өзім де ертеден бастап мына ютубта осы кісінің мастер-классын көп тыңдадым, алдындағы мастер-класстарында. Жақсы пікірлер болды, жақсы ойлар болды, жаңа сұрақтар болды.